Papa? Sen ойлагандай эмес. Bağana айткан тоқаңыз осы екен ғой, ә? Эй, тайлақ не айтып тұрсың, ей? Мұраның қызы. Мен де темекімен ұсталғанда мен кемес деп мойындамаймын. Сен де темек шегесің бе? Шегем. Бүгін секреттер ашылатын күн ғой. Мойындаймын, сіз де мойындаңыз. Эй, Мұраның қызы деймін, ұят болады. Мұраның қызы болса, Мұра неге өзі далада жүр? Шарабымыз бітіп қалды. Шарабымыз деп тұрмын ғой, екеуінің шарабы бітіп. Сон міне дүкенге барып жүр ғой өзі. Жотам не қайшуып жатыр, не қалаулым болып жатыр мына жерде. Сен шарап бересің папаға. Приставкан алып алдым. Мүмкін үйде де жазып беремісіңдер. Негізі араласпай ақ қоямын ба деп едім. Болмай жатыр. Тоқтатыңдаршы. Сен мен шынымен папаңа келіп отыр деп ойлап отырсың ба? Енді. Қарашы папаңа. Кім қарайды бұл кісіге? Басы таз, бойы кішкентай, еще томпақ. Без обид, жомарт аға. Әне, көз ашық қыз. Кім қарайды маған? Не айттым мен саған? Әкелерің ренжіп қалған сендерге. Осындай жаста көңілшек болады олар. Бір назар аударып, көңіл болып қойсаңдар, нелерің кетеді? Сенің кішкентайыңнан бастап өсіріп келді ғой сені. Одан да кешірім сұра әкеңнен. Папа, кешірші мені. Қасымызда жүргеннен кейін ба, қадірімді онша біле бермейміз. Кешіріңізші. Папа, кешіріңізші. Папа. Жарайды. Кешірдім, бірақ соңғы рет болсын. Жарайды. Сіз де кешіріңізші. Онда жүге сіз бара бересіз ба үйге, не қалай істейміз? Папа, кетейік болды үйге, жастарға кедергі жасамай. Бармаймын. Смысле бармаймын, жүге. Жаңағыда достасыңыз ғой. Мен барамын, достасым ол. Майраның әңгімесі бөлек. Мен оны кешірген жоқпын. Туу, папа, енді маман алып келеміз осында. Керек емес. Айлын жоқта келесің.